Бұқаралық спортты дамыту бұл бақытта Мақтарал ауданда атқарылып жатқан іс-шаралар ауқымда. Жуырда ауданда қарашайында бастау алған спорттық сайыстар өз мәресіне жетті. Халық арасында салауатты өмір салтын насихаттауға арналған шараның өтуіне аудан әкімі Серік Тұрбековтің өзі мұрындық болды. Чемпионат 5 ай аралығында жалғасты. Жоғары лига ойындарына барлық ауыл округтермен қатар құқық қорғау қызметкерлерінің құрылған 33 команда қатысты. Тартысты ойынның өз талантары анықталды. Ақты ойынға командалар арасынан оқ бойы озық шыққан 5 топ қатысты. Қорытынды бойынша бірінші лига ойындарының чемпионы болып Мақтарал аудандық ішкі істер бөлімінің командасы танылса, жоғары лига чемпионы атағы Ералиев ауылдық округінің аяқ топ шеберлеріне бұйырды. Бұдан басқа әдемі ойын үлгісін көрсеткен жекелеген ойыншылар да аудан әкімінің дипломдарымен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Командалық мүдде жолындағы жарыстар алдағы уақытта да жалғасын табады.